Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін онлайн оқыту және онлайн оқытудың мұғалімдерге де, оқушыларға да берер пайдасы жайлы айтқым келіп тұр. Онлайн оқытудың ең басты артықшылықтарының бірі ол, әрине, икемділік. Яғни сіз өзіңізге ыңғайлы уақытта және ыңғайлы орында кез келген материалды оқып, меңгере аласыз. Және бұл қазіргі таңдағы ең маңызды аспектілердің бірі десек те болады. Сонымен қатар қазіргі таңда онлайн платформалар өте көптеген білім беру ресурстарын ұсынып отыр, иә, мұғалімдерге арналған. Ол мейлі сіз кез келген слайд, презентация жасасаңыз да, кез келген тапсырма, тіпті тест алсаңыз да, сіз өзіңізге тиімді платформаны қолдану арқылы кез келген оқушының сұранысын қанағаттандыра аласыз және кез келген оқушының пәнге деген қызығушылығын арттыра аласыз. Осы платформаларды онлайн пайдалану сіздің жұмысыңызды тиімді әрі жеңіл ете алады. Онлайн оқыту арқылы сіз оқыту дағдыларын арттыру немесе жетілдіре аласыз, оқу тәжірибеңізді байыта аласыз. Егер сіз осы онлайн оқыту бойынша көптеген қызықты ақпараттар алғыңыз келсе және менімен бірге зерттегіңіз келсе, онда осы парақшаға, яғни менің парақшама тіркеліп, пайдалы да қызықты ақпараттарды бірінші болып біліп отырсаңыз болады.